Егер бұл, егер сен сөйлемесең, қопайсың деген сөз. Мынау әлем не үшін жаратылған? Сөйлеу үшін жаратылған сөз. Бұл дүние дейді мәшһүр атамыз, бір қап қараңғы нәрсе. Дүние қап қараңғы нәрсе. Оны жарық қылатын сөз дейді сөз. Сен депрессияға ұшырағанда бәрі қап қараңғы болады дейді, а? Сол кезде бір адам келіп мысалы саған жаңа қараңғылықты сейілтетін бір сөз айтса, басыңды көтересің, иә? Міне. 18 мың ғаламның тынысы күнде тұр. Сол күннің өзі шалмайтын жер бар, ол адамның көңілінің түкпірі дейді. Сол күн шалмайтын жерді сөз шығады дейді. Сонда қазақ айтады, өнер алды қызыл тіл дейді сөз. Бүкіл жаңағы өнер бар ғой. Сәулет өнері, әуез өнері, сұңғат өнері, қолды өнері. Осының бәрінің алды сөз өнері дейді. Неге күні сөзбен дейді. Сәулет архитектура жасау болады, сұңғат скульптура жасау болады, кескіндеме рынк жасау болады, суретпен музыканы беруге болады, тілмен. Жаңағы бес өнер бар, соның бәрін тілмен беруге болады. Ахмет Байтұрсынов айтады, әдебиет танушы атпен беру керек. Сондықтан тіл ол өнер алды қызыл тіл дейді қазақ тілі. Қазіргі кезде егер біздің отбасымызда проблема болса, қызымыз байға шықпай жатса, ұлымыз үйленбей жатса, яғни оның үйіндегі ата анасы сөйлемеген сөз. Яғни надо, мына бүкіл әлем бар ғой, мынау сен өмір, соны надо выговаривать. Сөйлеу керек, сөйлену керек. Сонда ғана ол оның миына кіреді, түсінік болады сөз. Сен айтпасаң, білмесең, сөйлемесең, ол бала қайдан біледі өмірдің мәнін не деп? Үнемі сөйлеп отыру керек, сөйлеп. Яғни мынау әлем ой мына жиналып жатыр жайлап шертпештер беріштер дегенмен мына ат басқа қарындас сонда мынау бүкіл өмірдің мәні мағынасы келдім қайдан, қайдан келдім мен бұл дүниеге? Не үшін келдім? Келгендегі жанымның пайдасы не? Өлгеннен кейін не боламын? Осының бәрі тек қана сөйлеу арқылы адамға түсінікті болады. Адам осыны түсінген кезде түсінік пайда болады, түсінік пайда болғаннан кейін сен дұрыс сөйлейсің, дұрыс сөйлегеннен кейін ісің дұрыс болады. Өйткені мынау бүкіл әлемнің өзі, әлемнің өзі тек қана сөз арқылы ашылады сөз. Әуелі сөз болған, сөздің өзі құдай еді дейді бұл тілде. Әуелі сөз болған. Орысшасы бар ғой. Вначале был Бог дейді. Вначале был Бог и Богом было слово дейді. Інжілде айтады, Библияда айтады. Әуелі ал шәкәрім дейді, шәкәрім айтады. Сөз Құдайдан шыққан бұл дейді сөз. Біз сөйлеп жатырмыз ғой. Сонда Құдайдың құдіретін, Құдайдың осы жаратылыс құдіретін, жаратылыс сырын, әдемілігін, шеберлігін тек қана сөйлеу арқылы ғана көрсетуге болады. Шәкәрім айтады сонда. Сөз Құдайдан шыққан бұл. Ұқпасаң көр өзіңнен, жұтқызайын нұрлы су дейді. Сонда сөз Құдайдан шығып тұр. Құдай бүйткен сипат бар ғой, кәләм сипаты. Құдай бізге осы кәләм сипатын Құдай берген бізге. Сөйле дейді. Сөйле арқылы менің құдіретімді көрсетті дейді. Сондан машқа айтады, сөйлемеген адам дейді, өле адамға тең дейді. Мысалы бір адамдар болып мысалы. Отырады, мақтанып сөйлемейді да. Қатындар мақтанып қойды, ой, менің еркегім жақсы сөйлемейді. Ол қатынынан жақсы шығады, қоғамда ол өліп қой. Ондай адамның қонаққа шақырғанда бар не, жоғы не, бар болса да, жоқ болса да ешкім оны іздемейді де, неге өйткені сөйлемейді. Сөйлемегеннен кейін ол өліп кетеді дейді сөз. Енді сөйлеген кезде әрине мылжыңдап, қырттырып сөйлемеу керек.
Kalay söylüyor bunu. Kudayın cürükke salgan sözünü söylüyor bunu. Söz. Sonda cürükten çıkan söz altın maşarda. Al, jatta bolgan söz diyelim. Yerinden çıkan söz kömür dedi. Tük götürmeydi söz. Ol, әрине tük götürmeydi söz айтқаннан көрі үндемей отырған сөз жақсы. Бұл жерде сөйлеу дегеніміз Құдайдың жүрегіне салған сөзді сөйле деп отыр. Неге өйткені Құдай сенің мына бүкіл болмыстың бүкіл қырын сырын жүрегіне салды, сол сөйле деп. Сонда сен сөйлесең, басқа адамдарға өмір сүру жеңіл болады. Неге? Сен сөйлеп беріп отырсың оларға сөз. Олар ойлап жүрген, олар таба алмай жүрген нәрсе сен сөйлеп беріп отырсың. Неге Құдай сенің жүрегіне салып отыр? Ә? Түсіп келді ме? Иә. Ал сөйлемесең, мысалы мына бала адасады. Неге өйткені әкесі ештеңе айтпаған. Кеп жаңын тамақ жеп кетіп қалыпсыз, ішке айтпаймыз. Сосын баласы мысалы іздейді, түсінбейді, анда барады, мында барады. Ананың ықпалына түсіп барады, ананың ықпалына сосын. Неге өйткені ол әкесі сөйлеп отыру керек. Мысалы сен баланы әкелдің ба, сен сөйлеуің керек. Әке ретінде. Ол шеше сөйлегенін ол бала ұқпайды да. Шеше ол енді сөйлейді, сөйлейді қояды. Сонда енді ол егер сөйлемесе қандай қауіп бар дегенде қазақ айтады сөйлемесе сөздің атасы өледі дейді. А? Өте қауіпті екен. Ол сөздің өліп қалуы адамның өліп қалуынан да қауіпті екен. Сіз? Сонда бабалар айтқан өзім өлсем де сөзім өлмесін деген сөз. Өйткені сен өліп қалсаң ешқандай проблема жоқ. Сен өліп қалсаң басқа қатын бір бала туар. Бірақ аталы сөзді айтпасаң, оның зияны мыңға тетті отыр, сөз сөз. Да? Сонда қазір айтқан, өзім өлсем де сөзім өлмесін дейді. Мысалы, Махамбеттер мысалы, кеше, Жәңгір хан айтты ғой мысалы, хан емесің қасқырсың дейді. Да? Мысалы, кез келген уақытта Махамбеттің басын Жәңгір шауыпты сол кәдігеде, қолында билігі бар. Бірақ айтты ғой, хан емесің қасқырсың, қас албасты басқырсың, дұшпаның сені табалап, достарың келіп басқырсың деп. Масқар ғой. Ол Махамбет нені айтып отыр? Ол мыңдаған адамдар ойлап жүрген нәрсені Махамбет қана айта алады. Неге? Өйткені Құдай Махамбетті ақын қылып жаратқан. Оның жүрегіне сөз салыпты. Сөз өнер деген үлкен өнер болды. Оны игеру керек. Так.